Келіннің тәніне қол салған қайната. Менің денем жас, менің тәнім от секілді жанып тұрады. Бірақ менің бұл денем күйеуіме тиесілі еді. Әкемдей көрген адамның арам ойына тап болам деп кім ойлаған? Ол қайнатам. Бірақ түрі жас көрінеді, аула сыпырып жүргенде көз қиығыммен қарап қалатын кездерінде болатын. Ұялып тұратынмын. Бірақ шындық сол, мен оның еркектік иісін сезетінмін. Бір күні күйеуім түнгі жұмысқа кеткен. Мен іш киіммен жүр едім. Ұйықтауға дайындалып, бөлмемнің жарығы өшік тұр. Терезеден ай түсіп тұр. Сол сәтте есік сықырлады. Мен шошып қалдым. Келін, деді, дауысы баяу. Иә. Жарығың сөнді ме? Деді. Иә, енді жатып жатыр едім. Ол ішке кірді, қолында бір кесе сүт. Ішіп ал. Ұйқыға жақсы болады, деді. Сол кезде менің көйлегімнің иығы сәл түсіп кеткен еді. Ол соған ұзақ қарады. Көйлегімнің ішінен омырауым көрініп тұрды. Мен байқамай қалдым. Ол байқап тұр екен. Кенет ол кесе қойған қолын менің иығыма қойды. Сен әдемісің, келін. Әкеңдей көресің, білем, бірақ сенің денең мені жындандырады. Сол сәтте мен итеріп жібергім келді. Бірақ тұла бойым қимылдамады. Ол көйлегімнің етегінен ұстап жоғары тартты. Мен дір-дір етіп тұрмын. Көзімнен жас емес, от шығып тұрған сияқты. Тоқтаңыз, дедім ақырын. Өтінем, бұл дұрыс емес. Бірақ ол менің іш киімімнің жиегінен ұстап, иіскей бастады. Күнтемемнің тұсынан ақырын қолымен сипады. Сол сәтте денем еріксіз шымырлап кетті. Жаным жылап тұрса да, тәнім ұмыт болар құмарлықты аңсап тұрғандай еді. Менің ішімде екі дауыс айқасты. Жоқ, бұл ұят. Тоқтат. Я, мен әйелімін, мені иіскесін, мені алсын. Ақыры мен үнсіз қалдым. Ол мені әйел қылды сол түні. Төсек емес, жай жерде тізерлеп отырған күйі менің ішіме кірді. Сол түні мен келін емес. Оның жасырын күнәсі болдым. Таң атты, бірақ менің ішімде бір түнімен бірге көмілген ар намыс сол күйі тұрып қалды. Күйеуім таңертең үйге келгенде мен жай ғана жымиып шай бердім. Ал менің тәнім түндегі ізден күйіп тұрды. Қалайсың, жаным? Деді күйеуім. Жақсы, дедім. Ол ештеңе сезбеді. Сезбесін деп тіледім. Менің денемнен өз әкесінің иісі шығып тұрғанын білсе не болар еді. Ас үйде жүргенде қайнатам тағы кіріп келді. Көзімен денемді шолып өтті. Мен кір жуып жатқан едім. Белім майысып тұр еді. Сол кезде ол артыма келіп ақырын сыбырлады. Түнде тәттісін мен қалтырап кеттім. Ыдыс қолымнан түсіп кетті. Бірақ құмарлық ұятты жеңіп бара жатты. Сол түні тағы жалғыз қалдым. Және ол тағы келді. Есікті ашпай, тікелей төсекке жатты. Мен қарсы болдым. Бірақ әлсіз болдым, себебі тәнім әлдеқашан мойынсынып қалған еді. Ол мені иіскеп, сүйіп жатқанда менің көзімнен жас ағып жатты. Бірақ менің санам тағы деп сыбырлап жатты. Сол түні мен қайтадан тірі күнә болдым. Мен сенің тәніңді жақсы көрем, иісіңді ұмытқым келмейді. Ол мені күн түймемнен ұстап, шапанның ішіне қарай тарта бастады. Мен өз еркіммен шешіндім. Иә, сол түні мен өзімді жек көріп, оның төсіне басымды қойып жатып ұйықтап қалдым. Түнде әйел болам, таңертең келін болам. Бірақ мен кімнің шын мәнінде? Менің тәнім оның иісіне үйреніп алды. Жаным жек көріп, бірақ төсегім оны сағына бастады. Кеше тағы келді. Түн ортасы, мен төсекте жаттым. Жалаңаш, ол еш сөз айтпады, тек маған қарады. Қараған кезде мен өзімді әйел сезіндім. Сен менің тағдырыма жазылғансың, деді ол. Ол менен 25 жас үлкен, бірақ мен қарсы тұрудан шаршадым. Ол мені күн тимемнен сүйіп, тілін тигізгенде жаныма өрт түсіп, көзімнен жас ақты. Бірақ ол жас, еріксіз ләззаттың жасы еді. Ол сол түн тағы да менің ішіме кірді. Бірнеше секундқа біз бірге дем алғандай болдық. Сол кезде ішімде бір діріл сезілді. Баяу, елеусіз, бірақ мен бір нәрсе дұрыс емес екенін сездім. Бірақ менің ішімде бір өмір басталып кеткенін жүрегім біліп тұрды. Ол кімнен? Күйеуім бе, әлде менің қайнатамнан ба? Менің ішімде өсіп жатқан нәрсе жанымның емес, тәнімнің қателігі. Және бұл өмір мені кешірмейтін секілді. Күйеуім соңғы күндері маған күмәнмен қарай бастады. Тәбетің жоқ, жылайсың, түнде шошып оянасың. Не болды, жаным? Бірдеңе айтшы, деді ол. Мен үндемедім. Басымды иіп шай құйып отырдым.
Бірақ сол сәтте шым-шым етті, жай ғана ауырсыну емес, бір тіршілік қозғалғандай болды, ол сезді ме екен. Дәрігерге барып кел деді, мен жымидым, әйел адам бәрін сезеді ғой, иә. Деді, дауысы дірілдеді, ол да бірдеңе сезіп тұрған сияқты. Түстен кейін мен дәріханадан тест алдым. Түнде жуынатын бөлмеде терезеге қарап тұрып, екі сызық шықты. Сол сәтте тізем бүгіліп, жерге отыра кеттім. Алақаныммен ішімді ұстадым. Құдайым, бұл кімнің баласы? Сол түні қайнатам үйге ерте келді. Түн ортасы, мен төсекте отырмын. Қолымда тест, ол кіріп келді, бірден байқады. Бұл не? Жүктімін, ол үнсіз қалды. Бірнеше секунд, сосын баяу келіп, тізерлеп отырды, қолын ішіме қойды. Жүкті екенім рас еді. Және бұл баланың кімнен екенін енді ешкімге дәлелдей алмаймын. Бәрінен бұрын мен өзімді кешіре алмаймын. Тым кешіме бұл баланы алдырсам, бәрі ұмытылады деп ойладым. Бірақ денем босаса да, жаным ешқашан босамайтынын білмеппін. Дәріханадағы тесттен кейін 3 күн өтсе де, мен әлі бір шешімге келе алмадым. Қайнатам тыныш. Күйеуім күмәнмен ғана қарап жүр, бірақ менің ішімде үнсіз өсіп жатқан кішкентай өмір бар, және мен ол өмірден құтылғым келді. Сол үшін қаладағы таныс акушер-гинекологқа жазылдым. Апар да алдыр деді қайнатам, дауысы салқын. Жауапкершіліктен қашқысы келген адамға ұқсайды, ұрпақ емес, күнә деді, жолға шықтым. Жол бойы жүрегім атша тулап тұрды, ауруханаға кіріп, тексеруге бардым. Дәрігер УЗИ аппаратымен қарап отырды да, тоқтады. Деді, 7-8, бұл 16 апталық. 4 ай не? Бұл баланы енді алуға болмайды, заң жүзінде де, медицина жағынан да. Кеш, сол сәтте менің алдымнан бүкіл өткен күндерім жүгіріп өтті. Кеш қалғанымды сол кезде ғана толық түсіндім. Аурухананың есігінен шыққанда тынысым тарылып, аспан төңкеріліп кететіндей болды. Менің ішімде өмір, бірақ ол өмір менің қателігімнің куәсі. Күйеуім үйде үнсіз қарсы алды, мен төсекте жатып қалдым. Тамақ ішпей, сөйлемей, кешкісін күйеуім келді. Бетіме тіке қарады. Менікі ме не? Бала даусы дірілдеді, мен үндемедім, тек көз жасым тама бастады. Ол бар даусымен айқай салды. Айт. Сол түні мен үйсіз қалдым, жүкті, қолдаусыз, және кешірілмейтін күнәні арқалап ауылға қайттым. Ескі көрпеге оранып, көз жасыммен ұйықтадым. Бұл менің өмірімнің шындығы еді. Құмарлықтың соңы жалғыздық пен бала. Мен енді ана болам. Бірақ әйел емеспін. Мен күнәнің көлеңкесінде қалған келінмін.